Саламатсыздар балалар, бүгін қарастыратын тақырыбымыз ол тұздар. Яғни тұздар қалай бөлінеді, тұздар қалай анықтаса болады олардың бөлінуін және олардың гидролизі. Тұздарды қарастырмастан бұрын біз кішкене болсын қышқылдар мен негіздерді бір қайталап жіберуіміз керекпіз. Қышқылдар деп диссоциациясы кезінде H+ ионның пайда болуын айтады, ал негіздер деп диссоциация кезінде OH- ионның пайда болуын айтады. Сәйкесінше, егер де H+тар көп болатын болса, ол күшті қышқыл, аз пайда болатын болса, ол әлсіз қышқыл болады. Ал егер де OH- көп пайда болатын болса, ол күшті негіз, аз пайда болатын болса, ол әлсіз негіз болып есептелінеді. Мысалы, күшті қышқылдар қатарына тұз қышқылы, күкірт қышқылы және азот қышқылы жатқызса болады. Ал күшті гидроксидтердің қатарына, яғни негіздерге натрий OH, литий OH және калий OH жатқызса болады. Негізінде күшті негіздерді Менделеев кестесі бойынша сілтілік металл және жер сілті металлдар қатарымен анықтап алса болады. Тұздар бізде суда еріту кезіндегі көрсететін ортасына байланысты үшке бөлінеді. Ол негіздік тұздар, орта тұздар және қышқылдық тұздар. Тұзымыз қай осы бөлімге жататынын анықтау үшін біз ол тұздың қай жерден пайда болғанын қарастыруымыз керекпіз. Мысалға, егер де біз натрий хлор тұзын алатын болсақ, онда натрий хлор тұзы бізде натрий OH-тан және H хлордан пайда болды деген сөз. Егер де біз қышқылдар мен негіздер жағынан қарайтын болсақ, онда натрий OH ол бізде күшті негіз, H хлорымыз ол тоже бізде күшті негіз қатарына жатады. Сәйкесінше осындайдан пайда болған тұзымыз ол бізде орта тұзға жатады. Өйткені ешкімнен күшті болып тұрған жоқ. Сол сияқты бізде натрий хлориді, мысалға калий 2SO4 деген сияқты тұздарымыз орта тұз класына жатып кетеді. Түсініп отырғанымыздай, қышқылдық тұз алу үшін бізде тұздың құрамына кіретін заттардың негіздік жағы әлсіз, ал қышқылдық жағы күшті болу керек. Мысалға, феррум хлор 2. Феррум хлор 2 ол бізде феррум OH екіселенгеннен және H хлордан пайда болған. Феррум OH екіселенгеніміз ол бізде әлсіз негізге жатады, ал H хлорымыз ол бізде күшті қышқыл жатады. Қышқылдық жағы күшті болып тұр, сол себепті бізде тұзымыз қышқылдық орта көрсетеді суда еріткен кезде. Сәйкесінше ең соңғысын қарастыратын болса, негіздік тұздар. Негіздік тұзда қышқылдық жағы әлсіз болады, ал негіздік жағы керісінше күшті болады. Мысалға алатын болсақ, натрий 2S. Натрий OH-ымыз күшті, ал H2S-іміз әлсіз. Тура сол сияқты, мысалы, калий NO2-ні қарастырсақ болады, ұбт-да ең көп келетін тұздардың бірі негіздік тұзға мысал ретінде. Калий OH-ымыз мықты, ал HNO2-міз әлсіз қышқылға жатады. Яғни тура осылай біз барлық қышқылдарды үшке бөліп тастап болады. Негіздік, орта және қышқылдық деп. Ал енді гидролиздің жүру немесе жүрмеуін болжау үшін бізге сол баяғы күшті немесе әлсіз қышқылдар мен негіздердің қатары қажет болады. Өйткені анықтама бойынша біз білеміз, гидролиз ол тұздың әлсіз жағымен жүреді. Яғни егер тұзда әлсіз жақ болатын болса, онда гидролиз жүреді. Әлсіз жақ болмайтын болса, онда гидролиз мүлдем жүрмейді деп қарастырылады. Ал егер де бізде тұздың құрамында тек қана бір жағы ғана әлсіз болатын болса, онда гидролиз жартылай жүреді деп айтамыз. Мысалға, натрий хлоридін алатын болсақ, натрий хлориді ол натрий OH пен H хлорда пайда болған, яғни екеуі де күшті заттар, яғни натрий OH күшті негіз, ал H хлор күшті қышқыл. Онда натрий хлор тұзында гидролиз бізде жүрмейді. Немесе үшінші вариантты қарастырайық, алюминий 2S3. Алюминий OH үшеселенген ол бізде әлсіз негіз, ал H2S ол бізде әлсіз қышқыл болып есептелінеді. Сәйкесінше әлсіздерден пайда болған тұз гидролиз толықтай жүреді. Сол үшін біз мына вариантта егер де әлсіздерден пайда болатын болса, онда гидролиз толықтай жүреді деген сияқты затты айтамыз. Ал егер де тұзымызда тек қана бір жері ғана әлсіз болатын болса, мысалы купрум хлор 2-де купрум OH екіселенген жағы әлсіз, ал натрий 2SO3-де H2SO3 жағы әлсіз болып келеді. Бұндай жағдайда гидролиздің жартылай жүреді деген сөз. Яғни жартылай жүретін гидролиздерде ғана біз қышқылдық немесе негіздік орта анықтай аламыз. Так, балалар, егер де қосымша сұрақтарың болатын болса, немесе келесі видеоларға ұсыныстарың болатын болса, онда астындағы комментарийға немесе астында көрсетілген номерлар мен инстаграмдарға жазсаңыздар болады. Барлықтарыңызды күтеміз.